Бүгінде қаланың әрбір тұрғынының үйінде жылы суы бар десек болады. Сондай ақ қыстың қақаған аязында іске қосылатын жылу жүйесі де бар. Әрі электр энергиясы ол да қамтамасыз етілген. Міне осының барлығы жүзеге асып тұрған кезде біз жылу мен электр энергиясынан таршылық көрмейміз. Осы кезекте бір сәт ойланайықшы. Осы үйлердің жылуы қайдан келеді? Және онда кімдер істейді? Міне осы сұрақтарға жауап алу үшін біз мұржасынан будақтап түтіне шығып жатқан бірінші Алматы жылу электр орталығына келдік. Мамандармен бірге арнайы көлікке мініп, қайнаған жұмыс алаңына аттандық. Алматының қасындағы аудандарға электр энергия, жылу энергия беретін осы жалғыз ғана бұрынғы кездерде жалғыз ғана станция болатын. Сон кейін жаңа басқа станциялар қосылды, үшінші станция дейміз қазір, екінші станция, анау ар жақта мына каскад ГЭС деген бар, сол жақтан шығады, сол Қапшағайдан келетін. А бұрынғы заманда осыдан 40-50 60 жыл бұрын бұл станциямыз, ТЭЦ-1 станциямыз жалғыз ғана станция болатын, осы электр энергия, жылу энергияны осы Алматының қаласындағы аудандарға беретін. Бірінші Алматы жылу электр орталығы ең алғаш 1935 жылдың 25 қазан күнінен бастап тоқ бере бастады. Орталық 1960 жылға дейін Алматы орталық электр станциясы деп аталды. 1960 жылдан кейін бұл электр станциясы бірінші Алматы жылу электр орталығы деп өзгертілді. 80 жылдан астам тарихы бар бұл орталықта бүгінде 400-ден астам маман қызмет атқарады. Солардың бірі Сатыбалды Ембердиев. Оны бұл салаға жетелеп әкелген электр жүйесіне деген қызығушылығы. Бұл саланы таңдағанда мен бала кезімнен осы электрге жақын болдым да. Үйдегі анша-мынша электр құралдарын, жабдықтарын соларды қарап соған әуес болған біз басынан бала кезінен. Бұл кейін өсе келе сол арманды орындайды деп осы Алматыға келгем. Соны өткен ғасырдың 78-ші жылы осында келіп, осында энергия құрылыс техникумы болған ол кезде. Қазір колледж болып кетті ғой. Соған келіп, соған оқуға түсіп, кейін 82-ші жылы соны тәмамдап, бітіргеннен кейін осы жаңағы ол кезде жас маман ретінде осы нөмір бірінші жылу электр орталығына келдім. Ал мына бөлме жылу электр орталығының жүрегі саналатын маңызды орын. Мұндағы әр тетік пен кілттердің, түрлі көрсеткіштердің маңыздылығы жоғары болғандықтан да мамандар 24 сағат бойына барлық өзгерістерді қалт жібермей бақылап отырады. Осы жерде өзіміздің станциядағы көп жаңағы жабдықтардың, қондырғылардың барлығы осы жерден жаңағы басқарылады. Ол жерде өздерің көріп тұрсыңдар, нешеме түрлі кілттер бар, басқа да жаңағы әртүрлі өлшеуіш құралдары бар. Солардың барлығы осы біздің жұмысымызды ары қарата жалғастырып, басқарып, қадағалап отыратын жеріміз осы. Станциямыз жаңа тоқтамай істейтін болғандықтан кезекші ауысымда жұмыс істейтіндер істейді. Бұл мамандардың негізгі мақсаты айқын. Сондықтан барлығы дерлік мынадай алып техникалардың сыр бермей жұмыс істеуін қадағалайды. Сарайаз басталғаннан ақшұнақ қыс өтіп, жер дегдіп көкорай шалғын гүлдегенге дейінгі аралық қарқынды да мазасы жұмыстың маусымы болып саналады. ТЭЦ-1-дің турбина цехында бас жылу қалқанда тұрмыз. Мына жерде 9-шы және 10-шы турбиналардың қолдану тетіктері өшірді орнатылған. Жалпы технологиялық процесс өшірден қолданылады. Бұл қазандықтарынан біздің цехқа келіп түседі. Ол бұл турбиналарында механикалық энергия айланып, ар жағы электр энергиясына айланады. Бұл жерде турбин цехта 60 адамдай жұмыс атқарады. Бірінші Алматы жылу электр орталығы Алматы қаласының тарихи мекендерінің бірі болғандықтан да ондағы мамандардың тәжірибесі жоғары. Осы уақытқа дейін қажеттіліктен туындайтын диспетчерлік тапсырмаларға сәйкес жылу энергиясы мен электр энергиясын өз нормасында шығарып отырудан жаңылған емес. Алматының шығыс және орталық аудандарды қамтамасыз етеміз. Жаңағыны былай қарасаңыздар, мысалы неден бастап
Байзақов көшесі, Розбакиев көшесінен бастап, шығысқа қаратай. Ең сондай жаңағы мекемелер көп жерде. Сол жерлерде біздің жылу энергиясымен соны қамтамасыз етеміз. Орталық және шығыс аудандарын. Сықылдаған дауысы құлақ тұндыратын бұл жерде жұмыс істеу түгілі, жай жүрудің өзі маған қауіпті көрінді. Маған мүмкін еместей көрінгенімен бұл жер мамандардың күнделікті жұмыс істейтін мекеніне айналып кеткен. Бізге таңсық болған дүние болар үшін үйреншікті жағдай. Құрметті телекөрермендер, дәл қазір мен қазан цехында тұрмын және мына бу қазандығында тұрмын. Бұл жердегі қазандықтың биіктігі 32 метр болады екен. Ол жерде жұмыс істеу меніңше жүрегім дауаламайтын жұмыс, ал бұл кісілер соның маманы болғаннан кейін қанша қауіпті болса да, қанша ыстық болса да, дәл осы жерде жұмыс істеуде өздерінің әдетіне айналған. Қауіпті болғанына қарамастан халыққа, елге қызмет еткеніне олар мақтана және осы жұмыстарын абырой деп санайды. Міне сондықтан бұл кісілердің жұмысын біз мақтан тұтуымыз керек және бұл кісілер құрметтеуге лайықты жандар. Қазір сәтте біз қазан цехында тұрмыз. Бұл қазан цехы турбина цехынан су алып, өте жоғары температурамен, 215 температурасымен біз оларға бу ретінде қайтарып береміз. Үлкен температурамен, 540 температурамен қысымы үлкен, 100 килограмм сантиметр квадратына. Енді қазір кезде біз қазан цехында газбен жұмыс істеп жатырмыз. Бір екі жыл бұрын осы жерде көмірмен жұмыс істегенбіз. Ол кезде шан, тозан, лас, кір сондай болған. Қазір бүкіл станция газбен істеп жатыр. Бұрын 360 мың тонна көмір жағатынбыз. Қазір ары кеткен кезде 5000 тонна көмір, 3000 тонна көмір, кейбір кезде вообще жақпаймыз. Өйткені қазір газға ауыстық. Қазір газды молымен беріп жатыр. Осы жоспарлы мөлшермен беріп жатыр. Сондықтан биыл газ дегенде, көмір дегенде әлі жаққан емеспіз. Осы бірінші жылу электр орталығында. Бұның барлығы жағы экологияға байланысты. Көмірдің бағасы төмендеу, арзандау болады. Бірақ та біз осы экология, осы Алматыны тазарту үшін, экологияны жақсарту үшін осы газды жағып отырмыз. Тұрмыстық техникалардың көп қолданылуына байланысты бүгінгі таңда электр энергиясын қолдану көлемі де күннен күнге артып келеді. Сондықтан электр энергиясының үздіксіз және шығынсыз өндірілуі кейінгі жылдардағы өзекті мәселелердің бірі. Қазақстанда электр энергиясының 85% жылу электр орталығында өндіріледі. Біздің цехтің басты мақсаты қала тұрғындарына электр тоғын өндіріп беру және сонымен бірге қала тұрғындарының жылу ыстық сумен және жылумен қамту. Қазіргі уақытта бізде 3 турбогенератор жұмыс істеп тұр. Олар жалпы 110 мегаватт электр энергиясын шығарып тұр. Яғни шамамен айтқанда 20 мың жанұяны біз қазір электр тоғымен қамтып тұрмыз. Жоғары кернеу бізде қазір артта қарап тұрсаңыздар 110 мың вольт кернеуде ашық тарату подстанциясы тұр. Электр тоғы көзге көрінбейді және оны бармын деп айта алмайды жеке бір құралдарсыз. Сол жағынан өте бізге қауіпті жоғары кернеу. Бірінші Алматы жылу электр орталығы жылумен қатар электр энергиясын шығаратын бірден бір мекеме. Сондықтан да бұл орталыққа артылар жауапкершілік жоғары. Қазіргі кезде дәл осындай орталықтардың өздіксіз жұмысының арқасында бізде жылу келмей қалады, жарық жанбай қалады деген уайым жоқ. Тіптен барлығы осылай болған және осылай болу керек деп ойлайтындар да бар шығар араларымызда. Кнопкасын үйдегі басып қалады, свет деген жарқ кете қалады. Сонымен кранның оң жағына ашады, ыстық су сол жағына ашады, суық су бәрі ашады. Бәрі жүріп тұрады, барлығы ойлайды. Өмір бақи осылай болған, осылай болып тұру керек деп. Енді кішкене жаңа тарихқа былай қарасаңыз, осыдан 100 жыл бұрын қандай свет болды? Свет болған жоқ. Осыдан 60 жыл бұрын жаңа централизованное отопление дейміз, ол қайдан болды? Ол да болған жоқ. Барлықтары міне қазір келіп отыр, барлықтары қазір болып отыр. Мына 110 мың ваттық тоқ шығаратын қондырғыларда бүгінде 58 адам жұмыс істейді екен. Алматы қаласының тұрғындары мен кәсіпорындарына қажетті электр энергиясы өндірілетін орталық болғандықтан да мұнда тек арнайы осы саланы оқудан бөлек білікті маманның қасында жүріп үйренетін бірнеше жылдық тәжірибе және өзіңнің маман екеніңді дәлелдейтін тестілеуден өтуің қажет.
Егер барлығынан сүрінбей өтсең, өз алдыңа аппараттың тізгінін қолға алуға рұқсат беріледі. Инженерно-технический работниктеріміз бізде Алматы энергетика институтын бітірген мамандар, негізі бәрі келіп жоғары ғитер бола қалмайды, яғни төменгі сатыдан бұл жабдықтармен қалай жұмыс істеу керек, оның режимдерін бәрін жақсы игеру керек бұл жұмыспен айналысу үшін. Жаңадан жұмысқа тұрған қызметкерлерге біз инструктаждар өткіземіз, инструкцияларын бәрін оқып үйретеміз, және сонымен бірге экзаменді тапсырады бізге. Екінші группадан бастап, бесінші группаға дейін электр безопасын экзамендер тапсырады. Экзамен тапсырғаннан кейін білікті маманның қасында тәжірибе өтеді. Сол тәжірибе өткеннен кейін тренировка өткізеді. Тренировка өткеннен кейін, бірақ тапсырғаннан кейін, бәрін өзін жұмыс істей алатын дәлелдегеннен кейін, бірақ ол сол қызметке ие болады. Электр маманы болдым деу, тәуекелге бел будым деген сөз. Міне сондай мамандықты қорықпай таңдаған Дінмұхамед бүгінде өз ісінің білгірі. Оның ата-анасы да осы саланың мамандары болған. Мен жас кезімнен бастап тәрбиелеген, мен әкешім екеуі де электрик. Солардың қасындан кішкентай кезімнен бәрін үйреніп, осыған әкешім деп осындай маман болам, жоғары білімді, жоғары білікті өсі маман боламын деп кішкентай кезімнен бұл маманды өзім таңдап алған. Жұмыс істейтін орын қанша қауіпті болса да, бұл өзім таңдап алған мамандығым. Қала тұрғындарына біз қолымыздан келгенше ыстық сумен, электр тоғымен қамтамасыз етіп тұрмыз. Әр мамандықтың өз қиындығы, артылар жауапкершілігі болады. Қай істе де өз жұмысыңда тиянақты, әрі бар ынта ықыласыңды салып істесең, ол өзіңе де, халыққа да пайдалы. Ал дәл осындай алып техникалардың арасында мыңдаған электр қуатының ортасында жүріп жұмыс істеу екінің бірінің қолынан келе бермейтін шаруа. Ол үлкен жауапкершілік пен аса жоғары біліктілікті қажет етеді. Олар өз мамандықтарын жақсы көреді және халыққа бір пайдалы іс жасап жатқандарына қуанады. Ауысындық жұмыс, күнде жұмыс істейді, түнде жұмыс істейді. Ыстық жер, өзіңіз көргендей, шаң, вибрация факторлары көп қой бұл жерде жұмыс істеудің. Екінің бірі бұл жерге жұмыс істеуге шыдамайды. Жұмыс істегелі биыл 9 жыл кетіп баратыр. Турбин цехының орынбасарын ретінде қызмет атқарып отырғаныма 2 жыл болып қалды. Мен өзім осы қазан цехының бастығым, орынбасарым болып істеймін. 15 жыл болды. Осында істеп жатқаныма жауапкершілік біріншіден. Қанша біздің өзім осы цехта 65 адам істейді. Әркім өз істеп отырған қызметін жауапкершілігіне үлкен міндет деп санайды да, соны орындауға тырысамыз, орындаймыз да. Біз энергетиктен басқаша нәрсе білмейміз. Сатып алуды да білмейміз, оны ешқайсысын білмейміз. Осы энергетикке берілген адамдар осы жерде міне ондаған 20, 30, 40 жыл жұмыс істеп жатыр. Жаңағы вахта да өндірісімізде адамдар отыр. Ол адамдар біреулері жаңағы айтамыз, жаңағы топлин транспорт цехы дейміз, сөнген жағы қазан цехы дейміз, сөнген шығыр цехы дейміз, потом электр цех дейміз, сөнген кип автоматика дейміз. Бүйірде кімдер осы әр салат, біздің өзімізінде өстіп бөлінеді артүрлі. Өйткені бір адам барлығын білуі мүмкін емес. Мен де мысалы 30 жылдан астам істеп жатып айта алмаймын. Мен бір жерін жақсы білемін, бір жерін кейбір жерінде кішкене болады. Өйткені адам деген бір адам айтса, мен барлығын білемін, мен барлығын бітті, мен сүйттім бүйттім десе, ол адамға сенуге болмайды. Сондықтан біздің айтатынымыз, осы біздің байлығымыз, осы жерде жұмыс істеп жатқан өзіміздің әріптестеріміз.